Қараңдар аспанды. Ой, хуйня из-под коня. Покажи коня. Покаж. Короче, ойынымыз басталды. Рекомендуем играть в наушник. Ну все, окей. Использовать микрофон или кнопку, чтобы прогнать ведьму, дейді. Ну, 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 а, игры сохранены, дейді. Жарайды, түсінікті. Так, короче, достар, бүгін біздің ойынымыз басталды, қараңдар. Ой, ой, мынау жын дейді, мынау тентек екен ғой. Так, бүгін, достар, бізде ойын Fuck You Witch, қазақтар шығарған хоррор. Қараңдар, мына жерде бір кемпір бар тұр да. Ну, жарайды. Так, қазақбайский, достар, ою. Мына жерде қазақтар шығарған ойын, яғни айтқанда, хоррор. Так, достар, сендермен бірінші амандасып кетейік. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Сендермен бүгін мен, Рүстем. Достар, бүгінгі біздің видеомызда осындай хоррор ойын ойнайтын боламыз. Достар, өте қызық дейді бұны, яғни айтқанда, мен көрдім және өте серьезно айтқан қызық екен. Қазір сендермен бірге ойнап көретін боламыз. Достар, сендер ең алдымен давайте каналға тіркеліп және лайктарына міндетті түрде басыңдар және арнаға да, достар, тіркеліп қойыңдар. Ал ендеше кеттік, достар, басайық. Так, қараңдар. Новая игра басаймыз. Здесь, достар, рекомендую использовать кнопочный режим, если тебе слабый процессор, время ожидания обработка голос и может достигать 20 секунд, дейді. На норм железе все будут чики-пуки, дейді, достар, чики-пуки, дейді. Потом не ной, что тебе не предупреждали, дейді. Если ты пиздец супер, дейді. Вау. Мына ойында, достар, бар ғой, кәдімгідей кеткен екен ғой де, қараңдар. И решил играть с голосом на своем Т300. Мәссаған, мынау менің даусыммен, яғни айтқанда, істеле. Опция: можешь сменить режим и кайфнуть от игры, а не бомбить, дейді. Ну, достар, қазір көреміз енді кайфпен. Так, микрофон HyperX де. Окей, жарайды, басамыз. Так, продолжить. Ты уверен, что хочешь начать новую игру? Что за будут удалены? Начать новую игру, достар. Мәссаған, басталды. Рекомендую играть в наушник. Лучшая подруга в любви призналась. И нормально же общались, дружили, тусили, анау мынау, мучили эти мутки прикольные, как кореша. Зачем все испортила? Как дальше общаться? Не, я люблю, конечно, тоже. Но как, Ну, как подругу же. Э, Хавать хочу. Хочется сейчас. Сейчас и бешбармак за кулинарию. Приготовить бешбармак, дейді, достар. Поставить кипятить воду, добавить мясо, дейді. Мәссаған, бешбармақ жасаймыз хоррорда. Достар, сендерге айтарым, мына видеоны міндетті түрде наушникпен қараңдар. Мына ойынды наушникпен ойнаған соң кәдімгідей, достар, жағымды болады екен. Так, мына, достар, біз басайық. Мына жақта светін жағайық. Я, опа, свет жақтық. Так, достар, мына жер деген қазақбайский хоррор. Яғни айтқан, біз, достар, үйге келгенде не жасаймыз, соның барлығын жасап алайық. Ең бірінші, давай, кеттік, осы жаққа есіктерді ашып алайық. Так, мынаны да ашып қояйық. Так, ей, ашсай. А, болды, аштым. Так, мына жақта, достар, мына үймен танысып алайық. Эх, базару нет, тогда в горах кайфанули от души, душевно в душу. Вот зачем надо было всю свою любовь испортить, а? Примерно, достар, мынау адам деген махаббаттан бір қайғырып жүрген адам ғой. Мынаны қараңдар, достар, ана артындағы тау анау, короче, Көкшетаудағы Бурабай деген жерге ұқсайды екен. Короче, мынау өзі ма, сондай бір хуйня ғой, достар. Так, мына жақты көрейік. Айна. Ой, чё, достар, не болып кетті? Ё мое, мен мына айнадан өзімді қарайын ба деп келе жатсам, ну, кәдімгідей мынау, достар, қазақ ба, қазақтардың үйі екен. Мына жақты қараңдар, графикті. Е, мынаны жаба алмайды екенбіз, иә? Воду, су ағып тұр. Так, қол жуып алайық. Жуа алмайды екенбіз, достар, өшіріп тастайық. Так, достар, мына жерде особо ештеңе жоқ екен. Давай мына жаққа кіріп көрейік. Ау, ну, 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 жаймен кірейік, достар, қазір біреу тағы да тарс деп шықса. Фу, мына жақтан сасып кеткен ғой. Мынаның бәрін жауып тастайық лучше. Все, не дейді? А, секрет хоррор дейді. Аха, мына жерде не деп тұр? Анси Даркнет дейді, достар. Мына жақта бірдеңе бар ма, не? Так, мына жақта бірдеңе көрейік, достар. Алатын заттар болса, алып алайық бәрін. Мына жақта особо қатты дым жоқ екен. Бля, ну тут и бардак. Может, и правда салсу замутить? Е, достар, мына бүйтіп айтқан: «Чё за бардак?» — деп, достар, солай ойынды жасаған ба, сондай ғой мына ойынды. Қараңдар. Так, давай светті жағып алайық. И потом мына жақта, достар, шкафтарды көрейік. Мына ойынды, достар, кәдімгідей қазақша кәдімгі сөйлеген адамдар «Бля, чё за бардак?» деген кәдімгі көз алдыма елестеп жатыр. Так, мына жақта кәдімгі, достар, мына шкафтың үстінде тұрған пылесос. И потом мына жақта үйлері, анау мынау. Так, көрейік. Так. О, фотомарка. Детская фотография хранит множество воспоминаний, за которые батя чисто говорит от всего это дейді. Ну, достар, ну, короче, құртай кезіндегі фото ғой да. Ну, короче, түсінікті ары қарай. Мына жақта, ой, мен мынаны қарап жібергенімнен, жарайды. Кеттік. Так, мына жақта тоқ шығып жатыр, розетка, ё-моё. И потом мына жақта кровать. Так, достар, мынау өзінің бөлмесі екен. Мына жақ кәдімгідей натурой бардак шығып жатқаны бар екен енді. Так, создание сознавания дейді да. Ну, жарайды. Говорят, что супер метод, который... Ой, маған мынау нахуй нужен, айтыңдаршы, достар. Керек емес мынау кітап бізге. Сағат алтыдан отыз кетіпті, ё-моё. Короче, кеш болып жатыр. Біз қазір барып бешбармақ жасайық, достар. Ну, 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 жарайды, кеттік ал. Ей, есікті ашып қояйық. Так, есікті ашып қоямыз. Мына жақта мусор да толып кетіпті ғой, достар. Мә, мынау шығатын жер ғой. На, так, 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 біз мына жақтан келдік, бізге керек емес. Есікті жауып қояйық. Ну, кеттік, достар, біз кухняға барып қазір бешбармақ жасайықшы. Ну, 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 ну. Опа, үй. Мынаның үйі чё за бардак, достар, кәдімгідей мынау көне екен. Мәссаған. Мына лампочканы қараңдар. Мына лампочкада да мынандай гүлдер тұр, қазақ байский. Қызық, прикиньте. Так. Мына жақта дым жоқ, достар. Так, мына жақта анау атауыз, анау мынау, достар. Кәдімгідей мынау натуре қазақтардың ойыны екен да. Так, мен мынаның бәрін ашып жіберейін. Опа. Так, мына жақта, достар, мынау не? О, қазан дейді, кастрюль дейді. Предмет шум, который вас ночью принес шляпку мамке и батя дейді. Отлично подходит для свидания. А, достар, короче, біз кастрюльді алдық. Біз қазір бешбармақ жасайтын боламыз. Кеттік, көрейік ал. Так, қазы. Ей, чё за хуйня анау? Ну, точно, достар, қазы ма? Так, қараңдар. Е, мынау чё-то орыс шошқаның еті сияқты, достар. Чё-то подозрительно, да? Ну, жарайды. Қазыны алдық. Так, мына жақта анау мынау бәрі жарайды, кеттік. Тез іске кірсек. Мына жақта дым жоқ екен. Так, ала алмаймыз. Кеттік, достар, қазанды қояйық ал. Е, қу. Бешбармақ жейміз дейсіңдер ғой, достар. Кеттік ал. Прикинь. Мына жақта, достар, кәдімгі общагада тұрып жатқандай студенттердің өмірі ғой мынау деген. Ой, жай салсай, братан. Так, болды. Қазы часов в 5 вариться будет. Пойду пока посплю. Қазы часов 5 вариться, пойду спать дейді, достар. Қызық қызық жасаған екен. Так, достар, енді біз мынау, короче, 5 минутта жасайды дейді. Мына астын қалай шығады? Ей, мына астын жақсы, бауырым. Ау, өзінен піспейді ғой. Е, счетчик айналып кетіп жатыр дейсің ғой. Жарайды, кеттік. Қазір біз онда ұйықтап алайық, достар. Мына ұйықтап алайық, давай дейді. Ей! Чё за хуй? Не за там? Так, біреу терезені сындырды ма, достар? Как же классно в детстве было. У, как же. Балалық кезде қарай. Мынау сынып қапты, достар. Мынау қалай құлап қалды, мен вообще түсінбедім. Кім біреу терезені тас лақтырды ма? Мына жақта балалардың дауысы шығып жатыр. Ей, ёппашы, кетің әрі қарай. Ё-моё. Әрі қарай ойнаңдар двордан. А? Тоқтаңдар. Соседи, е-мое. Терезе лақтырып жүрді ма, не болды? Заебись, соседи. Заебись, соседи. Натуре, достар, мынау шын өмірдегі мынау соседті, короче, соседтер жаман екен, достар, бірдеңемен айналысып жатыр. Мына жақ бүйтіп тыңдап тұрдық, қараңдар. Бүйтіп. Бірақ тыңдайтындай емес екен, жарайды. Кеттік, біз қазір ұйықтап алайық. Ну, көрші шаршаған ғой, достар. Көп жасай ма десем, аз жасап қалыпты. Уф, ұйықтап алайық, достар, ендеше бізде. Так, кішкене демалып, сосетіп. Опа. Выиграй, ну, жаман екен, достар, просто ұйықтайды сенде. Так, как көреміз, ұйықтап жатырық. Ей! Ебать, он реалистичный. И, нихуя, я чё, в Что осознанном ли? сне, что ли, э? О, нифига, карты. Карта? Наверное, чтобы открыть, надо нажать М дейді. Наверное, чтобы ее открыть, надо нажать М. М. Достар, қызық айтады екен. М деп. Бля, Чё он делает? пиздец, что за долбоеб это написал? Сразу видно, еблан Бля, разговаривать пиздец, нормально абсолютно. не умеет. Осуждаю маты. Пиздец, нахуй так общаться. Достар, прикол не қызық қойске хоррор. Добавлять записки с матами, чырып открыть нажмет М дейді. Так, картаны ашайық. Достар, біз мына жақтанбыз, и потом мына жақтан біз осылайынан бара беру керек. Мыналарға кіріп шығу керек па бірдеңе екен. Ну, жарайды, жабайық картаны. Е, достар, ағаш үйде дейсіңдер ғой, мынау точно серьезно қазақ байске хоррор екеніне сендім енді. Так, мына жақта мынандай құмыралар бар, мыналар неге керек? Мыналарды бекер шығармаған шығар, да, достар. Так, кеттік, қазір көреміз. Мына жақта дым жоқ. Тоқтаңдар. Мынау пуху, достар, үйде жылы екен, бірақ кеттік далаға шығайық. Так, ашайық. Ей! Мынау неге ашылмайды? Так. Біз бірдеңе жасау керек. Так, мынаны өшіреміз ба бірдеңе. Чё-то. Не то. Ей, не істеу керек, достар? Так, мынаны қайта-қайта аша берейік бүйтіп. Баса берейік. Ой, мына жақта дым жоқ. Тоқтаңдар. Так, мына жерден. О, сандық. Так, мынаны қалай ашады достар сандықты енді? Мына бірдеңе ашу керек. Так, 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 мына жақта бір хуйня бар. О, міне екен ғой, карта. Дейді, Ритуал изгнания ведьмы, ведьма из в аул дейді. Спасать тамку русский мать дейді. Вальчиш абатурет ран уходить дейді. Для обряда тебе потребуется следующие ингредиенты. Қуырдақ, трова, шприцы, құмыс, эфирный масло дейді. Так. Қазір біз мынаны суретке түсіріп алайық, достар. Қазір бізге не керек екенін ұмытып қалатын боламыз болмаса. Давай кеттік. Қазір мынаны түсіріп алайық. Ну все, түсіріп алдық. Қазір мен енді ұмытып қалмау үшін. Вау. Ой, мен қорқам. Достар, мен қорқамын, мынаны қалай барамын деген. Оның дауысы да қорқынышты. Так, иди ко мне дейді. Мә, саған біз баяғы Ұлы Отан соғысына түсіп кеттік пе баяғы заманға? Мә, мынаны қараңдар аспанды. Ой! Хуйня из-под коня! Баха ковня! Қаш! Опа. Я твой рот наоборот нахуй. Е! Все снова наяву. Нахуй такую осознанность возьми. Достар, прикинь, мынау боқта дейді, боқтадым. Бірақ тез кете қоймайтыны жаман екен, да? Так, мен үйдің есігін жауып кетейін. Йо, чё за хуйня, достар, мына жақта деген. Так. Эй, эй. Мына ауылда біреу бар ма? Алло. Чё, мына жақта ешкім жоқ, достар. Так, барайық. Біз қазір картамен жүрейікші, біз қазір картамен жүрейік. Так, осылай. Да, тіке біз мынау қазанға бару керек екен, достар, менің түсінгенім бойынша. Кеттік, қазанға барайық тіке. Опа. Чё за хуйня дейді? Ё-моё, мына жақта көп екен. Мына отты қараңдар. Так, қазанға келдік. Осыған қуырдақ жасау керек. Что за ритуальный пьедестал? Пьедестал. Это сюда, что ли, таскать все ингредиенты для изгнания ведьм? Е. Прикиньте, мына серьезно натуре қызық екен. Так, біз қазір карта бойынша осы жаққа қарай бару керек. Ана жақтан бірдеңе алу керек. Картамен жүріп отыру керек. Чё за хуйня, хуйня, хуйня. Так, дұрыс қой, достар, біз келе жатқанымыз, иә? Қазір біз картаны бір қарайық. Ну, дұрыс екен. Так, осылай бара береміз. Мына жақта қазір бірдеңе болу керек. Ет анау, мынау. Чё, почём, достар? Көріп кетейік бар. Опа. Эй, чё за хуйня, мынау неге бара алмаймын мына жаққа? Ну, қызық. Эй, енді мен мына жаққа қарай кел деп тұр, достар. Бірақ кіргізбейді мына жаққа. Ну, жарайды, хуйня, кеттік ал. Так, так, так. О, мына жерде бірдеңе бар ма өзі? Мына жерде тоже дым жоқ екен, жарайды. Кеттік, біз қазір картамен былай жүре берейік, былай қарай бара берейік. Так, ана жаққа қарай былай бол. Окей, окей, окей. Кеттік. Арғы жолға түсейік те ары қарай барып келейік. Қасында біреу жүргендей бар ғой. Ёп, башамайды. Так, мына жақпен жүреміз. Оны тоқтаңдар. Мына жақта дым жоқ па? Ну, жарайды. Так, қайда бару керек маған деген? Ей. Мында бір хотя бірден болса екен. Так, мына жақ тоже жабық екен. Прикиньте. Бізге қуырдаққа ет керек, біз етті қаяқтан аламыз? Түсінбедім мен. Бір и приходу дейді. Ну, так, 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 ана қарай былай-былай бару керек екен бізге. Так, окей, түсінікті. Ай, о, жүгіретін бар екен ғой, мен не жүгірмей жүрмін? Так, абайла бауырым, құлап қалма. Мына жерде не бар? Бірдеңе бар ма? Мына жақта ет, анау, мынау. Чё, почём қуырдаққа? Кетіп көрейік. Мына жақта дым жоқ. Е, мына жақта дым жоқ. Не, бәрі ұйықтап отыр ма? Ой, дос, мынау да. Е. Так. Чё за хуйня мына жақта? Мына біреу отыр ма? Ей. Ешкім жоқ мына жақта деген. Так, мына ішінде бірдеңелер болу керек достар, менің ойымша. Так, мына кезде жерде бар ма? Ей, алло. Тут. Бля, ешкім жоқ екен, жарайды. Қойдан кеттік ал. Так, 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 так. Мына жақта тоже дым жоқ екен. Короче, мына жаққа келдік қой достар. Мә, бір қуырдақ табу үшін жаймен. Мә, мә, қойдың дауысы шығып кетті ғой. Так. Так. Мына жер жабық, прикиньте. Мә, саған. Опа, мына жақ ашық. Е, не болып кетті? Так, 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 так. Ай, жамырамаңдар. Бұның достар жан жақты жамырап кеткен емес. Так, мына жаққа қарай бару керек. Так, бірдеңе бар ма мына жақта? О. Чё за хуйня? Боқ қой анау. Йо. Так, адасып кеттік достар біз. Мына жақта бәрі маңырап жатқан емес. Так, мына жақ жабық. Так, мына жақ тоже жабық. Ай! Съебался нахуй отсюда! Съебался нахуй отсюда! Ей, мен боқтадым ғой. Мен неге өліп қалдым? Так. Қайтадан басалды, прикиньте. Так. Сатаны добавляет. Найти курдак дейді. Окей. Қазір мына жақтан шығады ғой достар, да? Уф, кеттік ал. Ебал меня! Съебался нахуй отсюда! Көрдіңдер ма? Наоборот, нахуй. Нахуй. Всё словно Так наяву. Нахуй такое слушать во сне? Так. Түсінікті достар менде. Бізге тіке мына жаққа қарай бару керек, қараңдар. Тіп-тіке мына сұрақ белгілерге барып шығу керек қой менің ойымша, да? Так, кеттік ал. Мә, мынау деген достар кәдімгідей боқтағанға қорқып қашып жатқанын айтсаңдар сендер. Кеттік, жүгірейік тез-тезден. Давай, давай, бегом, бегом бауырым. Мына бітіп тастайық тез-тез хоррорды. Так. И чё за ритуальный пьедестал? 50. Это сюда ли Сюда, что ли, таскать все таскать ингредиенты для ингредиенты изгнания для ведьмы? изгнания ведьмы? Так, короче, осы қуырдақ достар біз пісіру керек. Қазір ана жаққа барып тез-тез етті табу керек. И потом ана натуре боқтап тастау керек. Қазір мен барына білетінімді айтамын. Так, қашу керек. Так, так. Ей! Опа, всё. Енді мен мына жақтан сақ болып жүремін. Ал, достар, енді дауысын сәл басыңдар, қазір мына жақ маңырап кететін болады. Кеттік, ал. Кіріп шығайық. Опа. Басалды. Так, тез жүгіріп жүгіріп тауып алайық, достар. Так, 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 чё за, чё за, мына жақта дым жоқ. Мұны, достар, кәдімгідей басын айналдырып жібереді. Мына боқ қой. Ә, біліп тұрып басасың, бауырым. Так. Ой, пизда старая. Иди нахуй отсюда. Опа. Е. Пиздец. Так. Достар, кетті анау. Мына жақта дым жоқ. Так, мына қарай барайық. Қуырдақ табу керек бізге. Тоқта, тоқта, қуырдақ қайда, қуырдақ? О! Қуырдақ. Қуырдақ бараный жир дейді. Бараный жир? О, о, достар, денем тітіркеніп кетті менің. Ой. Мою любимый дейді. Так, закрыть етейік. Қуырдақ алдық. Енді қазір біз мына жерден шығу керек. Так, картамен шыға аламыз ба? Ой, достар, картамен шықсақ та болады екен ғой. Так, мына жағын тіке жүреміз. О, айналған бәрі қойды, достар. Так, қарап отырайық картаны. Так, осылай жүреміз. Ну, ну, ну. Қазір оңға бұрыламыз екен. Мен де, достар, топаспын ғой, анадан. Ой. Так. Мына кірдік. Кім? Біреу таспен ұрып жатыр. Так, шығып бара жатырық та, дұрыс. А, всё. Болды, шықтық қой, короче. Қараңдар. Фу, достар, мына жақ. Ой. Так, мына жақпен былай барамыз, былай. Так. Давай. Опа, шықтық. Так, таптық қой, достар. Кеттік ана қуырдаққа. Анау не? Ей, ей, бекел. Тоқта. Е, үлгермей қалдық, анау қашып кетті. Ой! Съебался, мымра! Ебучий баурсаки! Ё, қаш құрсын. Кетік біз тезінен басайық, достар, қашайық. Ё, мына боқтағандар да бір түс екен. Опа. Так, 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 давай, бар, бар, бар. Біз қуырдақ тез жасап тастау керек. Мә. Уф. Возвращайся ко мне. Я тебе жду. Я тебя жду. Скорее. Анау тауып қалды. Че за хуйня, достар? Не болып кетті мына ойын? Біз мана кроватқа жаттық, одан кейін есім. Ебучие баурсаки. Баурсаки. Приснится же такое. О, нихера, 3 часа проспал. О, Надо такой овощей хуйня. закинуть. Садан добавить овощей кастрюль дейді. Мә саған. Так, кастрюль қосу керек дей ма? Е, мына бөлменің светтерін кім өшіріп тастаған? Кім, мен жағып қояйыншы. Тоқтаңдар. Не істеп жатыр мыналар, достар? Ауызға алдырып жатыр ма? Ё-моё. Не боқылдап жатыр бірдеңе? Так, мыналарды ашып көрейік. Мына жақта дым жоқ. Мына сөйтіп жабайық. Ай, кім бар, ей? Шығыңдаршы по-братски үйден. Е, мен қорқамын, мен жүрек, мен слабика, жүректен кетіп қаламын, ей. Кім бар? Е, Жаңғырбай, сенсің ба? Ей. А может, я зря тебя отверг, Алсу, а? Сейчас бы ты бешбармак готовила вместо меня, Е, а я бы спал дальше. Алсу дейді, достар. Эх, хотя с такими снами, ну нахер, лучше пойду Приготовал. сам приготовлю. Е, достар, короче, Тут тут косметичка. Не забыла. Бля, Алсу, что ли, забыла? Забыла, придется встретиться, встретить, вернуть. вернуть ей. Ебаный в рот. Достар, ну, кәдімгідей интересно қызық екен. Так, мынау не? Космический тут тоже будет шутка, был не хрень. Что найдешь говно, опусти такой низкий уровень. Всякая сумочка, наверное, к сожалению, так и не нашли идей. Ну, жарайды, түсінікті. Так, кранды өшіріп тасташы, дауыс шамай екен. Так, есік жауып тастайық. Кухняға кірейік. Ей, ашсай. Так, мынау қайнап жатыр ма, бірдеңе болып жатыр ғой, мынаған бірдеңе жасау керек мына бешбармаққа. Так, газды түбінен кесіп тастаймыз ба, не істейміз? Жарайды, кеттік. Так, мына жақта дым жоқ. Ой, кранды өшір, жынды. Так, мынаны ашайық. О, морковь. О, морковь и лук дейді. Ей! Мынау точно морковь па, достар? А, мынау көз бен мұрын екен ғой, достар. Я қателесіп кеттім, кешіріңдер. Бір затқа ұқсай ма, бірдеңе ау деймін да, достар. Біліп отырсыңдар ма, не затқа ұқсайды екен? Көз бен мұрынға ұқсайды, дұрыс таптыңдар. Е, үлкен екен. Жарайды, кеттік ал. Ай, картофан закончился. Пойду попрошу у соседки. Попрошу соседки дейді. Мә, сен далаға шығу керек па не маған енді? Так, соседтен бірдеңе сұрау керек дейді, достар. Мыналардың қуырдақ домы жоқ қой холодильникте, ё-моё. Эй, ебучий бауырсаки нахуй. Нахуй пиздец. Пиздец, сам впечатлил. И дальше только со светом спать буду. Ё-моё. Е, мына картина сағаттар кәдімгі біздікін біледі екен де. Так, кеттік біз соседке барып келейік, достар. Соседке барып бірдеңе сұрау керек па, бірдеңе мынау. Әже! Әжешка! Можно возьму пару картошин, завтра верну. Лень сейчас в магазин идти. О. Ей, ашты ма? Әже. Ей. Мынау подъезд екен ғой, қараңдар. Мынау жабық. Я пришла. Бля, ладно, возьму без спросу. Бабушка все равно разрешит. Мәсе, есік ашылды. Мынау менің үйімнің есігі де. Так, бөлмеме кірейін мен. Ай, мен қалай кіремін енді? Мынау менің үйім ба? Ай, ашса есікті. А, картошка міне екен, достар. Давай, алайық ал. Ой! Достар, мына наушникпен ойнаған өзі қорқынышты ғой. Рекомендует играть в наушник дейді. Быстрее неси травы, тебе сразу станет легче. Да пошла ты! Да пошла ты нах. Е, походу, достар, біз қалай кетеміз енді? Мен жаңа картошка алып отыр едім. Эй, отпусти меня, чудо трава. Е, бауырым, сен көп ішіп қойғаннан ғой мынау. Ішпе деп айттым мен саған. Ей, конечная, блядь. Съебался в день. Ей, мен, ей, достар, мен айттым ғой, походу, неге мынау кетпеді? Өлтіріп тастады мынау мені. Ебаный брод. Так, картаны ашайық. Қай жаққа бару керек бізге? Ну, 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 жарайды, достар, түсінікті. Кеттік ал, жүгірейік. Ей! Мынау несі түсіп кеткен? Ей, ей. Ой, ой, кір. Ай. Чё за хуйня мынау, әже? Мынау мені жақсы көре ма, бірдеңе ғой, артымыздан қалмай жүрген емес. Қазір оған көрсетемін мен. Кеттік, короче, мына жақпен басайық онда тез-тез. Ебаный, әже. Мен қарамаймын ғой саған. Зомби ма бірдеңе, достар, мынау зұлым әже, короче. Жақсы көрмеймін мен оны. Так, мына жаққа қарай барайық енді тіке. Опа. Так, мына жаққа қарай басу керек па бірдеңе да? Осы жақпен барайық. Артынан қалмай қойған несі, достар? Мен сені жақсы көремін, менің қызым, менің жігітім болшы дей ма бірдеңе дейді мынау зұлым әже. Қайдасың сен? Бара тұрмын. Так. Мә, кәдімгі, достар, жүгіріп бара жатырмын ғой мен ананы. Бір. Так, келдік. Осы жақпен тікке қарай жүре беру керек па? Ау, ассалаумағалейкум. Мына жақта біреулер көміп тастаған ма, не істеген? Сипаза мемори! Мартышлюшка! Так, мынаны аламыз шөпті. Добавить предмет чудо трава дейді. Ну, ну, не дейді? Добавить предмет чудо трава дейді. Қай жаққа барамыз? Қазанға ма? А, окей. Все, түсінікті. Кеттік. Қазанға барайық. Иди нахуй отсюда. Так, осылардың бәрін алып шығу керек екен осылай. Ебалейла. Отъебись, уебешься. Кім мынау? Так, айтайық мынаны тез. Бос. Так, мынаған бір салайық. Мочалки старая, бля. Паш, заебали ебалу. Ебаная скотина. Опа. Так, мынаған айтып жүрейік, достар. Так. Ебалейла. Иди нахуй отсюда. Пизда старая. Ебаная скотина. Мынау құламайды, прикиньте. Мынау не құламайды? Хваплетина. Залупа конская. Жоқ, мынау не құламайды? Отъебись от меня. Конченая бляднина. Ей, мынау құламайды. Мынау құлату керек. Давай, мынаған барып көрейікші. Мынау Всё, брат, ё-моё. Чё, братан, не болып қалды? Неге шықтың олай? Резко шықпасайшы, қорқытып жүрек слабый, братан. Так, так, так. Хуйня из-под коня. Эй! Кешір, кешір, братан, кешір. Кешір, братан. Қателесіп кеттім. Боқтамаймын мен негізі. Мочалки старая, бля. Иди нахуй отсюда. Я не слушаю. Лучше бешбармак Чё, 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 братан? покушаю. Чё, братан? Бешбармак жемеймін мен. Съебался, мемра. Пиздец нахуй, блядь. Ей, мынау тыңдамайды, достар, мені. Ебало на ноль. Иди нахуй, сука. Ей, мынау, жоқ, достар, мынау тыңдамайды мені. Мен мынаны қанша оқып қойшы. Мынаны қанша оқытып жатырмын, болмайды екен. Так, мынаған барайықшы, мына, братан. Пажри говно, ублядина. Ей, мынау, достар, мен орысшам жетпей жатыр ма, бірдеңе ғой. Съебался нахуй отсюда. Иди нахуй. Жоқ, достар, мынау мен орысшам жетпей жатыр, походу. Залупа конская. Пизда старая. Мынаны қалай айту керек? Пошел нахуй. Съебался нахуй отсюда. Еу. Съебался нахуй отсюда. Сікіл. Так, короче, мына жақта істелмейді. Қараңдар. Мыналардың бәріне барып шығу керек, бірақ бара алмай тұр да. Мына жаққа қарай бару керек екен, достар. Давай кеттік онда, мына қарай барайық, бір жерге бару керек. Мына жақта үлкен бір зат бар. Соған бару керек сияқты менің ойымша. Так, мыналардың сыртына қарай шығу керек. Так, шықтым. Енді қай жерге? Так, осымен біз айналып жүгіру керек екен. Қараңдар. Осы жақпен былай жүгіріп айналып шығамыз. Сол кезде бірдеңе шығу керек сияқты алдымызда. Так, барып көреміз. Так, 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 так. Мына жақта емес. Осылай бара береміз. Мынау натуре қазақский хоррор екен. Опа, келіп қалдық. Келіп қалдық. Так, келдік. Чё, не? О! Біреу қай-, мынау біреу өлген ғой. Ей, не істей? Нравится. Е? Ну, сүйіп жатқан не саған? Ай, ё-моё. Е, брат, мынау өлген адам ғой, сип не көрінді саған, е? Мына, йо, сасытып кеттің ғой мына жақта, братан. Ебаный. Жоқ, қай жаққа барамыз енді? Так, братан, түсінбедім, қай жаққа барамыз енді, қай жаққа барғың келеді, айтшы маған. Мыналарға біз қараңдар, достар, мына жаққа біз айту керек, бірақ айтып жатырық, бірақ істелмей жатыр, қараңдар. Съебался вот тен. Сука, опопощение. Иди нахуй, сука. Чей там голос из помойки? Да? Да, братан. Хуйня из-под коня. Иди нахуй, сука. Все сказал? Запей водичкой. Чё, братан, давай. Пизда старая. Иди нахуй отсюда. Иди нахуй отсюда. Выглядишь ты как дурак и не варишь бешбармак. Да-да-да, братан. Пизду за кумысом. Ебаный скотина. Я қойшы, достар, мынау шықпайды. Так, мынау. Чё, братан? Не болды? Қазір мына жаққа барып көрейік, мынаған барып көрейік, достар. Болды сосын. Менің ойымша. Так. Отъебись от меня. Пизда старая. Так. Қасына барайық. Март, ты шлюшка. Съебался нахуй отсюда. Так, мына жақта бірдеңе бар ма, не? Съебался вон тен. Так, жоқ, достар, істемейді. Так, короче, біз қайтайық, достар, өзіміздің жерімізге қарай. Чё-то анау өте ұзақ болып кеткен сияқты менің ойымша. Эй, хуй, шашипю нахуй, сука, вообще. Пошел нахуй. Е, мынау маған қарай келе жатыр еді. Так, қашайық. Опа. Эй. Так, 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 қайда? Мына жаққа бара аламын ба мен? Сейчас көреміз. Жоқ, мына жаққа бара алмаймыз. Так, бізге не істеу керек енді, достар? Мен дым түсінбедім. Біз ана жаққа бардық, аналарды алдық. Ну, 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 қараңдар. Так, қуырдаққа бару керек қой бізге. Так, кеттік, қуырдаққа барып, ана шөпті қосу керек та, менің ойымша. Так, мына жаққа барамыз қуырдаққа, менің ойымша, да. Қазір көреміз, картамен барайық. Болмаса өте қиын екен. Так, осымен барып солға, оңға, солға бұрыламыз екен. Мынау қараңдар. Так, осы жаққа барамыз. Енді осы жаққа бұрыламыз да. Дұрыс екен. Опа, қайда қуырдақ? Е, достар, не айтпадық, бәрін айтып тастадық қой біз анаған боқтап тастарға. Ол бізге айтады бірдеңе, бірдеңе. Ой. Кім сындырған аны? Так, қосайық мынаған. Опа, қостық ал, достар, қараңдар. Чувствуешь, тебе уже становится Лучше. Ну, нет, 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 нет. просто не избавишься. Спи, спи, ұйықта дейді, достар. Жоқ, ұйықтамаймыз біз, болды. Ей, ұйықтама. Братан, не спи, братан, не спи. Братан, не спи, я тебе скажу, ебаный. Шынында ұйықтап отқан емессің, братан, до конца. Выиграй с автосахнаны. Это уже нездоровая хуйня. Мне помощь нужна. Надо выбираться из квартиры и добраться до больницы. Мә. И это чё еще за хуйня? Да ебучий баурсаки! Почему я запер своей квартиры? Открыть главную дверь. Найти ключ к главной двери. Так, бізге кілт табу керек. Свет жанбайды. Ай, мен кілтті қалай табамын, достар? Так, мына жерді қарадым мен бәрін. Так, кілт қайда, кілт? Е, братан, бля, іліп қоймайсың ба сенке кілтті де? Е, иіскеп табамын ба мен оны? Е, дым жоқ. Е, братан, ема, бешбармақ жемей ақ қоюың керек еді. Мына жақта бірдеңе жатыр. Так. Мына астында бірдеңе бар, қараңдар. А, ысыру керек па, бірдеңе жасау керек сияқты менің ойымша. Ну так, мынаны жабайықшы. Жоқ, ашайық. Кет. Әй, ашсай. Кілт қайда, братан? Фонарик. Базовый самый необходимый предмет любой хоррор, поэтому чашу сердце игры. Всегда береги его за его не буду только поджег. Фонарик. О! Так, бізге кілт табу керек. Мына жақта дым жоқ. Свет жанбайды. Есікті ашайық. Е, о, туалетті қаяқтан болсын жапшы, ё-моё. Так. О, как же мне плохо сейчас. Ты всегда меня поддерживала. Какой же я идиот! Вот бы ты была рядом сейчас. Алсу, ты мне нравишься. Ты мне нравишься. Достар, мынау, короче, әйел ма бірдеңе екен, қараңдар түрін. Е, жаттап алыңдар, ана жоламаңдар. Мынау не зат? Бірдеңе тұр. Жумайсың ба? Е, жумайсың. Шампунь жумайсың ба. Волосы станут словно лощеная грива, а размер причиндала будет поистине конским. Шампунь Е, бұлай қалай жумайсың болды, ба. достар? Если не бреешь, Жумайсың то ба? хотя бы помой. Мынау тұрып-тұрып шампунь тығып жүрген емес, хоррор жерде. Скажи, переход көзіме көрінбейтін бол дейді, түсіндің ба? Йо. Шампунь жумайсың ба. Көзіме көрінбейтін бол, түсіндің ба? Словно лощеная грива, Ай, а шықсай. размер причиндала Достар, мынау қайтадан көріп будет кетті, кешіріңдер. поистине конским. Шампунь жумайсың ба. Если не бреешь, то хотя бы помой. Давай, давай. Көзіме көрінбейтін бол, е, түсіндің ба? Көзіме көрінбейтін бол, е, түсіндің ба? Болды. Так. Бізге, достар, кілт табу керек. Так, мына жақта дым жоқ. Мына жақта тоже дым жоқ екен, жарайды. Есік ашайық біз. Ей! Ей, ашса мен жүрек слабый, тиіспеңдер маған. Так, братан, давай ашса, не істеп тұрсың? Опа. Ей, қалай тығыламын енді? Опа, все. Так, үйде пилот ұстау керек па не? Кілт қайда, достар? О. Так. Мынаны ашу керек. Аш, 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 давай, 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 братан. Так, ананы ашшы. Так, мына жерде не бар? А, бірдеңе жасау керек, достар. И! Так, мынау қуырдақ, мынау. Е, осының бәрі, достар, бізге бешбармақтан басталды. Жемей-ақ қою керек еді ма бешбармақ, қараңдар. Так, мынаның бәрін ашайық. Так, бізге пышақ па бірдеңе керек менің ойымша. Так. Қалай открыть главный дверь, найти ключ. Ой-ой. Так, қалай ашам? Түсінбедім мен. Открой холодильник. Алло. Алло. Найти кумис, прыгну в дыру под шкафом. Так. Қымыз. Қымыз табу керек маған. Бірақ қаяқтан табамын мен? Қайдан табамын мен қымызды, достар? Е, терезеден қашып кету керек па? Ай, қымызды қаяқтан табамын мен? А? Эй, чё за хуйня, ну, fuck you. Так, тоқтаңдар. Мартышься! Заебали, ебу! Иди нахуй, сука! Кетті. Ё-моё. Опа, мына жақ бірден қирап отыр, қараңдар. Е! Эй, бля, как будто комментарий почитал. Мына іште біреулер жүр ма? Так. Давай, братан. Это пиздец. Нет слов нахуй. Без фонарика я туда не полезу. Че, түсеміз ба? Кеттік. Братан, мына жаққа қалай кіремін мен? А, без фонарик, да? А, все. Че, хуйня? О, бәсе. Кеттік. Ну, достар, мен че-то күйеуіме мынау кәдімгідей болып кетті. Тағы. Е, фонарик. Болмады. Фонарик жоқ енді бізде. О, қайтадан кеттік, прикиньте. О. Қақта фонарик? Ей, фонарик қайда? Так. Бізге кілт табу керек те. Открыть холодильник, найти күміс дейді. Күміс. А, достар, кеттік, короче, түсінген сияқтымын мен. Так, давай. Үйде дым жоқ болса, онда біз мына жаққа барамыз. Давай, кеттік ал. Менің ойымша мына жақта сияқты. Так, давай. Чё, фонарик алып келдің ба, братан? Так, күміс, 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 күміс. Күміс мына жақтан табу керек. Опа, домбыра. Инструмент для людей, гроза, гитарист дейді. Опа. 5 жақсы дейді. Быстр скакун, ковер, сабля, шуба дейді. Так. Мына саған мына жақта задание өте көбейіп кетті ғой. Эй, нихуя там богатый живет. Не то, что я, мальчишка с грязной С жопой. жопой. Так. Көрейік мына жақта. Мыналарға мынандай подарок ету керек па, не зат? Так, түйе тұр мына жақта. Е, братан, чё, не болды мына жақта мына түйелерге? Так, давай қашып кетейік. Көрейік қазір біз картадан. Портал домой. И, а, окей, түсінікті, достар. Так, короче, мына жаққа келеміз. Кеттік, мінекші, мына момент түскенбіз. Так, біз қайдамыз? О, менің ойымша мынаған кіру сияқты, кіру керек. Так, қалай аламын мен мынаны? Ей. А, окей, түсінікті, достар. Біз ана жақтан алып келу керек па, бірдеңе де. Қазір біз мына жақтан тіке қарай жүру керек. О, түсінікті, түсінікті, окей. Кеттік ал. Осы жақтан былай тіке қарай жүгіре беру керек сияқты. Тихо, тихо, братан. Давай, давай. Жүгір, жүгір. Так, уже жаққа келдік. Так, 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 жетіп қалдық. Осымен тіке жүгіріп, мына жаққа кіріп тонап кету керек мына киіз үйді. Менің ойымша. Давай, кеттік ал. Че, братан, я здесь. Так, жан жағында заттарды алу керек па? Не зат мынау, достар? Вообще түсінбедім мен. Ой, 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 ой. Q. Хи-хи. Прикинь. Так, енді не зат? Мына жан-жан, мына жағында бірдеңе бар екен. Кетіп көрейік. Так. Чё за хуйня бар мына жақта? Опа. Дым жоқ екен. Ма, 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 ма. Кеттік, мына жаққа барайық. Так, қазір анаған барып біз, короче, мынаны беріп көрейік, достар. Қалай болады? Ё-моё. Бері келіңе, мә. Жейсің ба, е? Шу. Сен жейсің ба? Е, құры бар жемесең. Так, жемейтін мыналар, короче. Так, мынаның ары қарай, достар, өту үшін өте көп уақыт керек екен, менің ойымша. Ал ендеше, достар, короче, біз енді осы жерден видеомызды аяқтаймыз. Сендермен болған бұл Мөрсем, және осы хоррор ұнаса, давайте лайктан басып, каналға тіркеліп кетіңдер. Осыны жалғастыр десеңдер, достар, давайте смело 1000 лайктан жинап тастаңдар, біз осыны жалғасын түсіретін боламыз. Ал сендермен болған бұл Мөрсем, қош сау болыңдар. Ұнаса, смело лайктан басыңдар. Ал барлықтарыңа давайте пока-пока. Чао, кеттік.